Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді, достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кенестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Денсаулық сағат бағдарламасына қош келдіңіздер. Құрметті достар, құрметті тыңдаушыларымыз. Армысыздар, ассалаумағалейкум деймін сіздерге. Қытай зерттеулері тақырыбын біз сіздермен бірге ары қарай жалғастыра кетейік. Тамақтану және бірінші типтегі қант диабеті пайда болу туралы. Бұрын алынған ақпарат соншалықты таң қаларлық болды. Ол екі маңызды оқиғаны тудырды. Біріншіден 1994 жылы Американдық педиатрия академиясы туыстарының арасында қант диабеті жағдайлары жиі кездесетін отбасыларда балаларға сиыр сүтіне негізделген қоспалармен қамтамыз етумен қатан түрде ұсынды. 2 жыл. Екіншіден, көптеген ғылымдар тамақтану мен өмір салтын мұқият бақылау арқылы бірінші типтегі қант диабетінің пайда болуын түсіндіруге болатындығын анықтау үшін перспективті зерттеулер жүргізе бастады. Яғни, олардың қатысушылары ұзақ жылдар бойы бақыланды. Қазіргі уақытта Финляндияда ең танымал екі зерттеу жүргізілуде. Бірі 1980 жылдардың аяғында басталды, ал екіншісі 1990 жылдардың арасында. Осы жаңада 35 зерттеулердің біріншісі сиыр сүтін тұтыну пайда болу қауіпін артыратынын көрсетеді. Бірінші типтегі қант диабеті 5-6 есе, ал екіншісі 35 нәтижелері сиыр сүті бұрын сипатталған қосымша дем дегенде 3-4 антидененің дамуын ынталандырады деп бол жайды. Жеке зерттеу көрсеткендей, емшек сүтімен коректенетін балаларда бета-казеинге антиденелер деңгейі, сүйір сүтіндегі тағы бір ақауыз емшек сүтімен коректенетін балаларға қарағанда едәуір жоғары болды. Бірінші типтегі қант диабетімен ауыратын балаларда да осы антиденелердің деңгейі болды. Басқаша айтқанда, жарияланған зерттеулердің нәтижелері сиыр сүтін, әсіресе аурудың пайда болуына генетикалық бейімділігі бар балалар үшін тұтыну қаупін сенімді түрде растайды. Қарама қайшылықтың сәйкессіздігі. Газеттің алдындағы бетінде келесі тақырыпты елестетіп көріңіз. Сиыр сүті бірінші типтегі қант диабетінің өлімге әкелетін түрінің пайда болуының ықтимал себебі. Қарқынды әлеуметтік реакция. Мен жаһандық экономикалық салаларға байланысты қолда бар ғылыми дәлелдерге қарамастан, жақын арада мұндай тақырып пайда болмайды. Жарияланып осындай тақырыппен рұқсат бермейді. Жапсырма, қарама қайшылығы, көптеген қауіп төнгенде және тек кейбір адамдар түсінетін көптеген ақпарат берсе, қайшылықтарды құру және қолдау оңай. Қарама қайшылықтар ғылымның ажырамас бөлігі болып табылады. Алайда көбінесе олар негізсіз ғылыми пікірталастардың нәтижесі емес, тек зерттеу нәтижелерін немесе олардың бұрмалауының қалпына келтіру сәтін кешіктірудің айқын қажеттілігін көрсетеді. Мысалы, егер мен темекі сіз үшін жаман деп мәлімдесем, және менің көз қарасымды растайтын көптеген дәлелдер келтіресем, темекі компаниялары ойынға кіріп, бір жаңағында егжей-тегжейге назар аударылады. Содан кейін темекінің зиян туралы ойдың өзі өте қайшылықты екенін айтады.
осылайша менің барлық дәлелдерімді жоққа шығарады. Мұны істеу өте қарапайым. Өйткені түстіңізді әрқашан болды. Бұл ғылымның табиғаты. Кейбір ықпалды топтар бұл қарама қайшылықтарды белгілі бір ойлардың дамуына кедергі жасау. Мәселені конструктивті зерттеуге кедергі жасау. Көпшілікті адастыру және мемлекеттік саясатты маңызды мәселеден бос әңгімеге айналдыру үшін қолданады. Экономикалық немесе әлеуметтік тұрғыдан ыңғайсыз ғылыми нәтижелердің беделін түсіру үшін сәйкессіздікті атап өту ғылымдардың ең үлкен күнәлердің бірі болып табылады. Маман емес адамға, егер ол ғылыми мақалаларды оқыса да, мысалы сиыр сүтін пайдалану мен қант диабетінің пайда болуы арасындағы байланысты сипаттайтын өте жұқа бөлшелердің маңыздылығы бағалау қиын болады. Сүйір сүтін қолдану мен бірінші типті қан диабетінің пайда болуы арасындағы байланыс туралы жақында жарияланған 38 шолуға жүгінейік. Осы 38 қарама қайшылықты тақырыптар тобының бөлігі ретінде жарияланған және 10 зерттеудің нәтижелерін жалпы болып табылатын. Олардың барлығы іс бақылау әдісімен жүргізілген. Авторлар 10 зерттеудің 5-еуі сиыр сүтін тұтыну мен бірінші типтегі қан диабетінің пайда болуы арасындағы статистикалық маңызды 10 корреляцияның болуын көрсетті деген қорытындыға келді. Ал мұндай 5 корреляция көрсетілмеген. Әлбетте, бұл айтарлықтай түсіністіктің бар екендігі көрсетеді. Және бұзық айтарлықтай бұл түсіндіруіңіздің бар екендігін көрсетеді. Және ұзақ мерзімді перспективада бұл гипотезаның беделін түсіндіруге бағытталған. Алайда мұндай корреляцияның бар жоғын анықтамаған 5 зерттеу сиыр сүтін тұтыну бірінші типтегі қан диабетімен ауру жиілігін төмендеткен жоқ. Осында олар ешқандай статистикалық маңызды корреляцияның аппады, таппады деп қорытынды жасауға болады. Онда теріс дейміз, сонымен бірге статистикалық маңызды корреляцияның болуын көрсететін 5 зерттеу бар. Ал 5-еуінің нәтижесі бірдей. Сиыр сүтінің ерте жаста қолдана бірінші типтегі қан диабеті қауіптінің жоғарылауымен байланысты. Бұл нәтиженің кездейсойық болу ықтималдығы. Сараптама кезінде екі фактордың тіпті ерлер ол бар болса да, статистикалық маңызды байланыс анықтауымен көп деген себептер бар деп, осымен аяқтаймыз баяғы бағдарламамызды. Уақытымыз шамалы болғандықтан сіздерді келесі бағдарламаға шақырамыз. Жалғасына сол уақытқа дейін сау болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осымен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әртүрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
шын сөздер, сырласу, қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Бағдарламамызды жалғастыра кетіп, сіздерге армысыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті радио тыңдаушыларымыз дейміз, құрметті достар. Сіздермен бірге 25 керемет неке оқиғасында тақырыптармен шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Мысал келтіру үшін жыныстық қатынастық әр мезгіл некесі қиылған өмірдің 10 жылынған ұқсатып анықтайық. Ерлі зайыптылардың екеуінің жасы 28-ден дейік. Біреуге тұрған алғашқы 10 жылдық бұл 28-38 жас. Бәктіктің мезгілі және жаңа бастамасы, яғни көктем деп айтайық. Көктемнің мүмкіндігінде өте көп. Бірінші 10 жылдық бұл өмірдің жаңа жыныстық қатынасты бастамасы. Ерлі зайыптылардың үміттерін әрі ашылуының мезгілі. Дұрыс қой. Олар үйленбей жүріп, ғашықтық барлығы неке тұрғанда соның көмегінде бар сезімдер іске асады. Сіздердің әрқайсыңыз жеке кім екендіктеріңізді түсініп, сонымен қатар отбасын бірге құрасыздар. Төсектегі қатынастың әр саласы жаңа болып келеді. Егер сіздер балаларды туамыз деп жоспарлайтын болсаңыздар, баланы көтерудің қиындығы әрі қуанышын түсінетін боласыздар. Балалар туғанда төсек қатынасыңыз өзгереді, сіздер тек екі ғашықтар ғана болмай, әке шеше боласыздар. Балаларыңыз ұйқыңызды бұзып, бөлмеңізде бірге ұйықтайтын болады. Бұл өмірдің өте қызық мезгілі екен. Маған кішкентай балаларымызды емізу қатты ұнайтын, дейді әйел. Ұлдарымды бір тіпті екі жасын дайын емізетім. Содан бір мәселе пайда болды. Мен балаларыма қамқорлық жасағанымды соншама өз отағасым туралы ұмытып кететінмін. Жас ана балаларды мен күйеуінің арасын таңдаумен керек. Қолында ұстап жүрген балалары күйеуін ығыстырмау тиіс. Мен балаларымды әйел деп ұйықтатып, балаларға қамқорлық жасанып, рахаттанып, күйеуіме көңіл аз бөлетім. Күйеуім алдарымызда сүйген қарамастан олар мен өзімнің арамызға ерекше тығыз байланыс болғанымдай, жолдасымда ондай болмайтынын ұмытып кететін. Ол маған қатты мұқтаж болса да, өзім балаларға отын артық керекпін деп санап жүрді. Сонымен қатар кейбір күйеулер өз қыздарына нәзік махаббат сезімдерін білдіретін соншалық әйелдеріне соны ашық көрсетуге ұмытып қалады. Балаларға қамқорлық көрсеткен беріңізде бір-біріңіз туралы да ұмытпаңыздар. Бір-біріңізге уақыт арнаңыздар. Бірге оңаша болу үшін балаларыңызды ертерек жатқызыңыздар. Бірге ғана ұйықтамай міндеттерін бөліп біреңіздер. Сөйтіп мекеннің жүгін бірге көтерсеңіздер, өз жұбайыңызбен өз мұқтаждықтар және уайымдарыңыз туралы ашық түрде сөйлесіңіздер. Мен сімен бірге көп болғанымды сағындым. Бірге болу үшін не істеуіміз керек деп, түсінбеушілік болмау үшін осыны айту жеткілікті болады. Осы бірінші 10 жылдықтың ішінде бір-біріңізді жыныстық қатынас жақтарын біліп алыңыздар. Бір-біріңізбен сол жайында сөйлесіңіздер. Осы некенің маусымында жаз бен күз кезінде егін ору үшін көктемде бақты салғанымыздай жыныстық қатынасқа қамқорлық жасаңыздар. Көктем бездердің үмітіңізді нығайтса, жаздың кезінде Құдайдың берген аяны жанарып, терең демалғымыз келеді. Осы маусымда өміріңіз гүлденеді. Ерлі зайыптылар мансапқа жетіп, әке шеше болу ықтимал. Егер жанұяда балалар болса, олар өсе келіп, өмірдің тамаша кезіне жетті де. Ал балалары өскен уақытта ата-аналар өз міндеттеріне қалыптасып танылады. Сіздер жаздың кезінен бірде бір сәтін босқа жібергілеріңіз келмейді. Балалар мектепке оқиғада не үйренісіне қатысқанда, не жұмыстан босанғанда жыныстық қатынасты болу үшін уақыт пайдалануға мәжбүр боласыздар. Бағыңыздың көктемгі кезі жемісті болғанда, жаз уақытта соның жемісін жеп, көбірек рахаттануға қалайтын болыңыз. Егер бірінші 10 жылдықта некеңіздің бағына жақсыларына болсаңыз, жаздың маусымында егуге әлі уақыт бар. Жаздың кезінде бар өсімдік сондай-ақ арман шөп тез өсіп шығады. Тұқым егілген жүйектерін отап, бір-біріңізді сыйламайтын жағдайда арам шөп тез өсетінін біле түсініңіздер. Сол сіздің төсек қатынасыңызды сура беретін боласыз, сол одан да жақсы өсіп, өніп, жеміс болады. Себебі сіздің бірге тұратыңызға 10 жыл болғанда неке топырақты таныту секілді болады. Жаздың маусымы бұл ұзақ күндер.
күлкі жаңағындай серуілу әрі тал түсінікті найзағай. Біз жаздың маусымда күнәні уақытында төсек қатынас жасағанымызды байқап алдық. Өйткені кешке қарай шаршап ұйқымыз басып балалар мектепке болғанша сол мүмкіндік жібергім келмей кешке дейін күтуді қалаймын. Қаламадым, кешіріңіздер. Келесі 10 жылдық күздік маусымы дейік. Қазіргі уақытқа біз үшін осы маусым ең жақсы кез. Біз ыстық ашық күндер мен салқын күндерді ұнатамыз. Біз өзімізді еркін сезінеміз. Күз дегеніміз екінші көктем әр жапырақ гүл болып есептеледі. Күз бізге қатты ұнайды. Жастық кезінде қайтаруға тырысқанның орнына жүзге бола ризалық едіңіз. Бұл кезінде ерлі зайыптылар төсек қатынасын жирек жасайды. Жассаңыз 50-ден асқанда жасыңыз, өміріңіздің ағымы өзгеше болды. Балаларға сабақ істеуге, олардың мектептік немесе спорттық іс-шараларына барудың қажеті жоқ. Бір-бірімізге арнайтын уақыт өте көп. Біздер қыс қапада таспан деп, күздің мезгілінде не істейтініміз жазып аламыз. Сонымен қатар, біз жыныстық қатынас өмірімізге жақсылап қарап, қамқорлық жасаймыз. Әрбіріміз өз денемізге жақсы қараймыз, пайдалы іс шешерімізде. Ауада қыдырып, таза ауада қыдырған түсін. Жаңағындай дене шынықтырумен шұғылданамыз. Біз кездескен кезімізде далада бірге қыдырып жүрде, қазіргі уақытта да бірге серуендеп жүруді жақсы көреміз. Көптеген ерлі-зайыптылар күз келген кезде бірге тұрмайды. Балалары үйде тастап кеткен соң олар бірге тұрса да бір-біріне бөтен адамдар сияқты өмір сүреді. Не деген өкініш әрине. Оның бәрін өзгертуге де болады. Осы мезгілде әрбіреуге таңдау бар. Біз не бұрын болған нәрселердің, қазір солардың жоқтығына жылаймыз. Не болашақта болатын нәрселерге қуанамыз. Біздің осы маусымға негізді қалпына келтіретін мүмкіндіктер ретінде қарауымыз керек. Сіз екі жаса ұқсас болсаңыз да, сонымен жаса. Жасаңыз қоса ұлғайып, ақылды дана адамдар боласыз. Осымен бағдарламамыз бүгінгі аяғына келіп жетті, құрметті достар. Уақытым шамалы болған сіздерді келесі жалғасына бағдарламаға шақырамыз. Келесі жолға дейін сау болыңыздар. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өйткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенімізше сау сәлемет болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Мұндаған адамдар Құдайға сенбейді. Бірақ шайтанның айтқан сөзін құмға құйылған судай сіміреді. Олар келі кітапты Мәсіх және оның адамзатты құтқару жоспары жайлы жазылған салтанатты ақиқаттың күлкі қылады. Құдайдың заңын орындап, оның еркіне
бағынатындары аянышты күйдегі. Фанатиктер, қиялшылдар болмаша нәрсеге мастанып жүрген шектеулі сорылар деп атайды. Өздері болса шынымен де екі ортаға бұзылмайтын бекініс орнатып, қойғандай дозақпен келісім шартқа тұрғандай сынай тағдады. Олар Құдайдан қорқпайтындар, шайтан соңғы шайқасқа мықтап дайындалуда. Ол өтіріктің сом тұлғасы спиритизмге ақырындап отырып, байыппен көтеріледі. Бұл шайқас бейіш бағында сайтан айтқандай, жоқ сендер өлмейсіндер, бірақ бұл жемістің дәмін татқан күні. Көздерің ашылып, Құдаймен бірдей боласындар деп адамдарды соған сендіруге күні басталған және өзінің шырақтау шынына жақындап келеді. Пайғамбар бұлай дейді. Сонда мен аждаханың, хайуанның және жалған көпірлерін, керікпелдің ауызарынан шыққан құрбаларға ұқсас шайтанның лебін көрдім. Бұл барлық жердің пашалықтарын жаратқанға қарсы көтеріліске бастайтын жындар. Алланың күші қорғап тұрғандардан өзгелердің бәрі бұл өтірікке қатысатын болады. Өтіріктің төрбектігімен қалғып отырғандар өздерін қауіпсіз сезінеді. Тек Құдайдың қаһарының күші ғана оларды оятады. Сотты өлшеуші етемін. Ақиқатты таразы қыламын. Өтіріктің баспанасы ойырында алады. Оған ашып тығылғандар талқындалады. Ажалмен құрған одақтардың бұзылады. Келісім шарттарда қирайды. Жалындаған соңғы күні келіп жеткенге типыл болып құрысындар дейді оларға Құдай. 35-ші тарау. Аруждағы төнген қауіп. Протестанттар ежелгі кездегі қарағанда қазіргі кезде Рим католиктік шіркеуіне әлде қайда шындамдылықпен қарайды. Бұрынғыға қарағанда айтыс тартыстарымыз айтарлықтай көп емес. Ал бұл Риммен екі ортадағы қарым қатынасты түзетуге себепкер болады деген көзқарас кен етек алып бара жатыр. Бұрынғы уақыттарда протестанттар қымбат бағаға сатылып алынған әр бостандығын бағалай білген. Олар өз балаларына Риммен келісімге тұру Құдайға опасыздық жасау деп үйреткен. Қазір болса жағдай мүлдем өзгеріп кетті. Рим орта ғасырлардағы жасаған айуандық әрекеттерін сол кезден билеушілеріне жапсырып, ендегі жерде өркениетті шіркеу көп нәрсе өз көз қарасын өзгертті деп тұжырымдайды. Сонда халық бұл көкірегі көкті тіреп тұрған биліктің 8 ғасыр бойы өзін қасиеттімін деп таласқанын қалай ұмытады. Папалықтар ол пиғылларынан бас тартамыз деп ойлағанда емес. Керісінше 19-ші ғасырда бұл үміткерліктері бұрынғысынан көбірек айқындала түсті. Рим шіркеуі ешқашан қателескен емес және қателеспейді де деп бекітіп тұрса, онда бұрынғы ғасырлардағы ұстанымдарынан қалайша бас тартады. Папалық шіркеу киілімін деуін ешқашанда қоймайды. Өткенде болған қуғын сүргіндері өзгелердің олардың догмалары мен келіспеліндіктен болған оқиға деп аталады. Бірақ үкімет енгізген шектеулерді алып тастап, билікті Римнің қолына ұстаса, қуғын сүргінің оты қайрадан лапетте қалатынын күмәнсіз. Папаның саясаты өркектеген жағдайда ақшқа қандай қауіп төнестік жайлы. Белгілі жазушы Америка Құрама Штаттарының Рим католиктің шіркеуінің қорқақтауын көпшілігі соқыр берілгендік фанатизм немесе балалық дейді. Бұл шіркеудің өсуінен олар ешқандай зиян көріп тұрған жоқ. Енді біздің мемлекетіміз онымен католик шіркеуінің ұстанымдарын салыстырып көрейік. Ақштың ата-анасы аруждың бостандығы кепілдік береді. Олар үшін одан құнды ештеңе жоқ. Ал папа Пи 9-ші өзінің 1854 жылғы 15 тамыздағы август энциклингінде аруждың бостандығы қорғайтын ақылға қонбайтын мағынасыз ілім қауіпті есерсоқтық
болып табылады. Бұл нағыз обаның чума дейді ғой өзі. Одан мемлекет қорқуы керек деп жариялаған болатын. Сол папа 1864 жылға 8-ші желтоқсандағы энцикликінде барлық арудан бостандылығын талап ететіндерге анафемаға ұсынады. Яғни оларға қарғыс айтты. Ақшта Римнің татуласу екпінінің папалықтың көңіл күйінің өзгергені байқалмайды. Католик шіркеу әсіреген, әлсірегенде кезінде шыдамдылық танытқан санай көрсетеді. Епископ Коннор біздің бастандығына оған қарама қайшы келетін және католиктерге зияны тимейтінің ұсынатын шыққанға дейін ғана шыдам отырамыз деген болатын. Архиепископ Сент-Луиса естерсоқтың және сенімсіздік қылмыс және Италия, Испания секілді католиктің мемлекеттерде ол басқа да қылмыстар секілді қатан жазылуға тиіс деген еді. Әрбір кардинал, архиепископ және епископ папаға, мен өзімнің қожайыма папаға және оның маңайындағыларға бағынбайтындардың құқығына ұшыратуға міндеттімін деп серт береді. Әрине Рим католиктің шіркеуінде өзін түскен жарыққа сәйкес қызмет ететінің шынайы мәсіхшілер де бар. Оларға киелі кітаптың зерттеуге тайым салынған. Сондықтан да олар ақиқатты білмейді. Олар Құдайға бар ниетімен қызық ету және әдет бойынша жасалатын дәстүрлердің арасындағы айырмашылықты ешқашанда көрген емес. Құдай олардың жағдайын жақсы түсінеді және оларды қоршап тұрған қою қараңғылықты міндетті түрде сүйлеуге тырысады. Ақиқаттың бұланған суындатады, сөйтіп олардың көпшілігі Құдайдың қалауының қатарына қосылады. Осымен достар, программамыздың, зерттеуіміздің ең қайғылы минутына жеттік. Қайғылы дегенде бағдарламамыз тез арада өтті де кетті. Соған көңіліміз түсейін деп тұр. Жарайды, қайғыны қояйық. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнағаныңыз үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатымызға жеткеніміз. Тыңдаушыларымызбен қоштасу уақыты келді. Келесі кездесулерді сағынышпен күтеміз. Жарты сағатты кездесуіміз көз ашып шапқанша дем арасында өтіп кетті. Бірақ бізде жақсы хабар бар. Келесі зерттеулерімізде сөзсіз кездесеміз. Өйткені көптеген сюрприздер, қызықты мәліметтерді және керекті нәрселерді көбін дайындадық. Бүгінгі күндеріңіз өзгеше позитивті болсын. Жақындарыңыз аман есен болсын деп тілейміз. Жаратқан ие барлықтарыңызға батасын берсін. Істеген істеріңіз игілікті болсын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сізге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.